Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Салық салу жүйесі қайта қарастырылатын болады. Соның ішінде қосымша құн салығының механизміне өзгеріс енгіземіз деді су жаңа ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев қазір әзірленіп жатқан жаңа салық кодексіне көңілі толмайтынын айтты. Үкіметке инвесторларға қолайлы жағдай жасайтын және бюджетке қажетті көлемде қаржы келетін құжат дайындауды тапсырды. Мемлекет басшысы Қазақстанда түпкі мәні өзгеріп кеткен қосылған құн салығының өзін реформалауға жет. Оны 12%-дан 16%-ға дейін көтеру мәселені шешпейді деді. Сарапшылар қосылған құн салығын көтеру көлеңкелі экономиканың үлесін арттырып, инфляцияның өсуіне әкеп соқтыруы ықтимал деп орынды пікір білдіріп жатыр. Бұл қадам еліміздің инвестициялық тартымдылығына да кері әсер етуі мүмкін екенін алға тартты Тоқаев. Сондай-ақ табыс пен мүлікке салық салудың жаңа жүйесін енгізу көзделген. Үкіметке салық кодексі құжатын әзірлеуге осы сала мамандарынан бөлек экономистер мен бизнес өкілдерін жұмылдыруды міндеттеді. Жаңа министр бұл шаруаға білек сыбана кіріспек. Қосымша құн салығы қазіргі уақытта оны өсіру туралы әңгіме жоқ. Біз оны қарастырып жатырмыз. Негізі жалпы қазір бүгінгі осы мемлекет басшысы өткізген кеңейтілген жиналыстың нәтижесінде бізге тапсырма берілді. Біз бұл жұмысты қайтадан қарастырып, қазір біз оны өзгертеміз деп айтып жатқан жоқпыз. Жалпы оны қайтадан қарастырып, осы салықтың тиімділігін, оны жаңағы алу механизмін жетілдіру арқылы, негізі салық базасын кеңейту арқылы бұл жаңағы мәселелер шешетін болады. Ақтөбе облысында да қарлы боранның салдарымен күресуде. Ауа райының қолайсыздығына байланысты жергілікті әуежайда рейстер кешіктіріліп, барлық оқу орындары қашықтан оқытып жатыр. Боран тек далада ғана емес, облыс орталығында да өршіп тұр. Электр қуаты және ауыз сусыз қалған бірнеше тұрғын үй массивтері зардап шегуде. Жаке, вот дом авиагородок 1К. Ақтөбеліктер түнгі боранның қорқынышты зардаптарының кадрларымен бөлісуде. Қатты жел әуе қалашығындағы жаңа ғимараттың төбесінен ұшырып кеткен. Қираған шатыр тікелей жолға түсіп, қозғалыс аумағын жауып тастады. Қалаға жауған қар қоғамдық көліктің жұмысын тоқтатты. Таңертең қала маңындағы бірнеше ауыл тұрғындары автобуссыз қалды. Ауа райының күрт бұзылуына сәйкес осы ДВД-нің предписаниясына байланысты біздер осы Ақтөбе қаласында 7 бағытында 7 маршрут тоқтаттық. Олар Жаңақоныс, Сазды тұрғын алабы, Бекқұл Баба тұрғын алабы, қаланың шет жақтарында орналасқан тұрғын алаптар. Қала тұрғындары сыртқа шыға алмай дал. Мектептер, колледждер мен жоғары оқу орындары қашықтан оқытуға ауыстырылды. Қолайсыз метеожағдайларға байланысты Ақтөбе әуежайында рейстер тоқтатылды. Қатты боран коммуналдық күйреуді тудырды. Желілердің үзілуіне байланысты электр қуатынсыз 2000-ға жуық абонент зардап шегіп отыр. Су қабылдау объектілерінде электроэнергиясының үзілуіне байланысты бізде проблема бар. 11-12 шағын аудандарда суық су бойынша уақытша шектеулер орын алды. Энергия жүйесі мамандармен бірлесіп мәселелерді шешеміз. Мына жерде автобус сынып қалған 68 адам. Самара-Шымкент тас жолында полицейлер қар құрсауынан шетелдік транзитшілердің үлкен тобын шығарды. Олардың жолаушылар автобусы Хромтау ауданы Ақжар ауылының маңында бұзылған. Салонда 66 Тәжікстан азаматы болды. Оның ішінде ресейге 14 әйел мен 4 бала бар. Эвакуацияланғандар жақын маңдағы лагерге жеткізіліп, ыстық тамақпен және түнейтін орынмен қамтамасыз етілді. 135 адам 40 техника қатысты, жұмыстар жалғасуда. Қазіргі уақытта 140 адам эвакуацияланды, 5 адам құтқарылды. Негізі облыстың жолдарында 110-нан астам эвакуациялық пункттері, орналастыру пункттері бар. Олар облыстық, республикалық және аудандық маңызы бар автокөліктік жолдарында орналасқан. Ақтөбеде жолдардың нашар көрінуіне байланысты қар тазалау жұмыстары уақытша тоқтатылды. Әкімдік ауа райы жақсарған кезде қар шығару қайта басталады деп сендірді. Сонымен қатар облыс бойынша тәулік бойы 24 арнайы машина мен 38 адам жұмыс істейді деп хабарлады Қазавтожолдың жергілікті филиалы. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Батыс Қазақстан облысында вирустық аурулар бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Нұрлыбек Мұстаев мәлімдеді.
Облыста қызылша ауру бойынша ахуал тұрақсыз. Мәселен, 2023 жылы қызылшаның 477 жағдайы тіркелсе, жыл басынан 205 диагноз расталған. Қызылша дерті Бөкей ордасы мен Жәнібек аудандарында ғана тіркелмеген. Ауру көрсеткіші 1 және 4 жастағы балалардан анықталуда. Науқастардың 90% қызылшаға қарсы екпе алмаған. Аурушандық бізде 74% осы 14 жасқа дейінгі балалардың арасында тіркелуде. Барлық ауырғандардың ішінде 183-інде қызылшаға қарсы екпе алмағаны анықталып отыр. Оның ішінде ата-анасының екпеден бас тартуы 34.1% медициналық қарсы көрсетілімдерге байланысты, екпе жасына толмағандар және екпе алғандығы туралы деректері жоқ. Облыста ЖРВ және тұмау бойынша да көрсеткіш көңіл көншітпейді. Өткен маусыммен салыстырғанда аурушаңдық 50%-ға өскен. 1 қазаннан бері бастап облысымызда 120-дан астам жағдай тіркелген болатын. Оның ішінде 64% бұл 14 жасқа дейінгі балалардың арасында тіркелуде. Сонымен қатар жүкті әйелдердің арасында да 697 жағдай тіркелген болатын. Облысымызда тұмаудың 81 жағдайы тіркелді. Оның ішінде 28-і 14 жасқа дейінгі балалар арасында болса, 23-і осы жүкті әйелдердің арасында тіркеледі. Сала өкілдерінің айтуынша, өңірде 2 баладан көкжөтел анықталған. Вирустық ауруларды болдырмау үшін эпидемиологтар балаларды уақытында екпе алуға шақырады. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысындағы мердігер компанияларға автожолдарды қыста ұстауға арналған техника жетіспейді. Әсіресе қала маңындағы трассалардағы жағдай қиын. Қар басқан магистральдарды тазартуға техника үлгермей жатыр. Нәтижесінде жолдарда кептеліс орын алуда. Көптеген шағымдардан кейін антикор қызметкерлері қоғам белсенділерімен бірге аймақтағы ең проблемалы жолдың жағдайын тексеру туралы шешім қабылдады. Бұл облыс орталығын Хромтау қаласымен байланыстыратын Ақтөбе Қарабұтақ ұлғайысының жолы. Трасса халықаралық көлік дәлізінің бөлігі Батыс Еуропа, Батыс Қытай автобаны арқылы күн сайын 10 мыңға дейін көлік жүреді. Жолға нагрузка түскеннен кейін соның жолдың қабатын қабілеті нашарлап жатыр ма? Иә, нашарлап жатыр. Сол себепті мына ақаулар пайда болып жатыр. Ол себебі мына транзиттік потоктың қарқындығы көп себебінен. Жол төсемінің жағдайы тек жергілікті тұрғындардың ғана емес, сонымен қатар транзиттік шетелдіктердің де наразылығын тудырады. Жүргізушілер үнемі үлкен шұңқырлардың әлегін айтып шағымданады. Жолдың осы бөлігінде бізді әрдайым кедергілер күтіп тұрады дейді. Ақтөбеден шыққаннан Қарабұтаққа дейін нашар ғой. Қарабұтақтан ары қарай жолды салады. Бірақ осы жерлер енді ең қатты нашарлап кеткен жерлер. Қарамтаудан вообще 0 жол есебінде. Боранда жолдың нашар көрінуі салдарынан Хромтау тас жолы 40 рет жабылып, ондаған адам қар құрсауынан құтқарылды. Тағы бір ауқымды мәселе қала маңындағы жолдарды қардан тазарту қажы сервис облыстық филиалында түсіндірілгендей. Олардың жұмыс көлемі үлкен, бірақ ресурстар жеткіліксіз. Қазавтожол еншілес компаниясы жеті бағыттағы трассаларға қызмет көрсетеді. Ол үшін шамамен 250 бірлік техника қажет. Норматив бойынша 257 техника керек. Есептейміз, әрине жеткіліксіз, кейбір жетпеген ішінара арендаға аламыз, бірақ ол да жетіспей. Хромтау тас жолы 2006 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген. Өткен жылдың өзінде бұл учаскеде 50-ге жуық жол көлік оқиғасы орын алып, 33 адам қаза тапты. Жолдардың сапасыздығы өңірдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің де назарын аудартты. Еріктермен бірге олар көшпелі мониторинг жүргізді. Қаржы сервис деген, бұрынғы Қазавтодор деген, бұл жерде бұлардың енді себептері техниканың жетіспеушілігі біріншіден, екі есе жетіспеушілігі. Ол жөнінде де біз қазір міндетті түрде әрекет жасаймыз. Осы жылы билік жалпы құны 92 миллиард теңгені құрайтын 97 жобаны жүзеге асыруда жоспарлады. Өңірде 600 шақырымнан астам жол жөнделіп салынады. Оның ішінде Хромтау тас жолы да бар. Бұл учаскені қайта құру көктемде басталады. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Ақпан айы атыраулықтарды да бігерге салды. Өткен жылы қалың қармен арпалысқан тұрғындар биыл толассыз жауған жаңбыр суымен алысып әлек. Қала көшелерінен бөлек тұрғын үйлер де суға кетіп жатыр. Атырауда екі күн бойы толассыз жауған жауыннан көшеде жаяу жүргінші түгілі көліктер жүре алмай қалды. Ал мына қала маңындағы Мирас ықшамауданындағы халықты жыл сайын қайталанатын жағдай әбден мезеткен. Бүгінде аталған елді мекенде көшеден аулаға қарай ағылған жаңбыр суының салдарынан тұрғын үйлер суға кетіп жатыр.
Мына котельный суға толып, мына сосын бәрі суға кетті. Үйде 6 айлық бала бар. Котел жаға алмай, үйде бәрі су басып. Мына судың бәрі деңгейі. Ықшам ауданында ауласы суға кеткен үй көп. Олар жыл сайын қайталанатын проблеманы өздері шешіп келеді. Бұл аймақта суды сору үшін бір техника аз, ал құны 12 мың теңге тұратын арнайы техниканы жалдауға қаражатымыз жетпейді, дейді тұрғындар. Мирас микрорайонына бізге дренаж керек, біріншіден септик жасату керек, канализация. Сосын дренаж жасату керек. Дренаж жасатпай мына су мына неге сіңбейді, сазға сіңбейді. Сондықтан осы жұмысты жылдамырақ бастау керек. Осы февраль ай деген осы жауында жауын, март оған жалғасады. Биылдыққа енді жауын көп. Сондықтан біз мына кетіп отқан жағдайымыз мынау бір асфальттың көшесінде 25-30 үй. Соның суы ешқайда кетпейді, шығып кете алмайды. Мына біз Астана көшесінде тұрамыз, мына жұлдызға қарама қарсы. Бізден де су кетпейді. Алдымызда 50 сантиметр асфальт бар. Сондықтан бізге жаңағыдай біріншіден канализация жасап, сосын екіншіден дренаж жасап берсе, жылдамырақ соны кірсе, тездетіп жасау керек. Жауаптыларға көмек сұрап хабарласқан жұртшылық әлі мардымды жауап алмадық, дейді. Себебі кешеден бері үздіксіз жауған жауын қаладағы қозғалысқа кедергі болып отыр. Ал арнаулы автовазы мекемесі күшейтілген режимде қала көшелерін судан тазартудамыз, дейді. Техника жетіспегендіктен жеке кәсіпкерлерді де көмекке тартқан. Кешегі уақытта арнаулы автобаза мекемесінен 7 вакуум көлігі және жеке кәсіпкерлерден 9 вакуум көлігі тартылып, түнгі сағат 1-2 шамасына дейін тазарту жұмыстары жүргізілді. Көбіне көп жаңағы үлкен көшелеріміздің, орталық көшелеріміздің жол бойындағы сулары алынып тасылды. Арнайы техникалар бірінші кезекте орталық көшелермен су көп жиналатын аумақтарды тазартуда. Қазіргі таңда 40-қа жоқ техника жұмылдырылып, 3950 текше метр су сорылған. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Биыл Оралдағы 31-ші мектептің құрылысы аяқталады. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының құрылыс басқармасының мамандары мәлімдеді. Қазіргі уақытта нысанның іргетасы құйылып, монтаждау жұмыстары атқарылуда. 31-ші мектептің құрылысы үшін білім беру инфрақұрылымынан қолдау қорына жоба ұсынылған. Қолдау көрсетілген, тиісті қаражат бөлінген. Мердігер мекеме нысан құрылысын бастапты. Апатты жағдайдағы білім ордасы 2019 жылы жабылып, 20-шы жылы сүрілген еді. Содан бері оқушылар өзге мектептерге қатынап білім алып жүр. Ал жаңадан ғимарат тұрғызам деген жеке инвестор уәдесінен тайқып кетті. Жерді өзімізге алдық, оформлять еттік. Бұрын айтқан болатын сіздерге, біздер егер де қасқол осы уақытқа дейін салмайтын болса, біздер жерді қайтып өзімізге аламыз деп. Жерді қайтып өзімізге алдық. Енді қазір мердігерді анықтадық, ақша бөлінді. Биылғы таңда қазіргі таңда сол жұмыстар жалғасып жатыр. Жалпы Орал қаласында мектеп жетіспейді. Жыл сайын шаһарда оқушы саны 3,5 мыңға көбейеді екен. Күні бүгін 50 мектепте 60 мың бала оқиды. Орал қаласының нөмір 31-ші жалпы орта білім беретін мектебінің құрылысына республикалық бюджеттен қаражат бөлініп, бүгінгі таңда құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізілуде. Осыдан 3 жыл бұрын пайдалануға берілуі тиіс 31-ші мектептің құрылысы биыл аяқталады деп жоспарланып отыр. Сала мамандарының айтуы бойынша бұған арнайы компания есебінен 2 миллиардтан аса қаражат бөлінген. Яғни осы жылдың соңында 400 орындық су жаңа мектептің құрылысы аяқталатын болады. Жайлы мектеп бағдарламасы бойынша 2025 жылға дейін облыс орталығында 9 мектеп бой көтереді деп жоспарланып отыр. Оның үшеуінің құрылысы биыл басталады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңаөзен қаласындағы апатты жағдайда тұрған 9 үйдің тұрғындары үйіндінің астында қаламыз ба деп алаңдайды. Үрейленген көпшілік ескі үйдің күннен күнге шөгіп бара жатқанын айтады. Қабырғасы сөгіліп, шұрық тесік шатырынан су аққан үйдің кейбір тұрғындары баспанасын тастап басқа жерге көшіп кеткен. Ал барар жері жоқ кейбір ағайын жанымызды шүберекке түйіп жүруден басқа амалымыз жоқ, дейді. Әкімдіктен қайран жоқ деген тұрғындардың уәждеріне жауаптылар жаңа баспана тұрғызып беру үшін баспана иелері өзара келісімге келе алмай отыр деп кері жауап берді. Сюжеттен көрейік. Жалпы вокзал 5-ші үйдің 9-ші пәтері. Мінекі, мынаның бәрі ашылып отыр, мынаның бәрі қопарылып.
Вокзал шағын ауданындағы мына үйлердің қабырғалары 1967-1978 жылдар аралығында қаланған. Содан бері жөндеу көрмеген сыңайлы. Тастарының арасы ырсиып ашылып, жарлары сөгіліп тұр. Бүтін бір үй жер астына отырып бара жатыр. Салдарынан жоғарыдан төменге қарай шөккен зіл тастардың кесірінен үйге кіретін есік ашылмай қалыпты. Сондай жағдайға тап болғандардың бірі Асыл Нарымбаева. Қауіпті баспанада тұрып жатқанына 11 жыл болған екен. Қазір үйге кіріп шығу мұңға айналған. Son peçer aldık gidip de. Buna köne üylür. Köne üylür. Kişkene bir sızık tüstü. Sızık tüskesin buna üylür degen jarılıp bastadı. Jarılıp bastadı. Sosun buna esik aşılmay kaladı. Ya, aslan su ağadı. Korkandan kettik. O baldar kulasa buna iki etaj üylür o. Kulasa kedin korkadı. Üyde joldasım var. İnsult algan. Sonra kvarteraya kettik. Mene bär zatımız tastap. Үйдің сыйқы айтпаса да көрініп тұр. Жертөледегі су мен кәріз құбыры жиестен шығады екен. Шатыры жаңбыр жауған күні қорған бола алмайды. Себебі әбден тозығы жеткен. Шұрық тесік. Түйіні шешілмеген мәселемен әкімдікке қанша арыздан сақта нәтиже жоқ. Көпшілікпен кездесуге бірде-бір маман есік алдына дейін аяқ басып келмеді деп налыйды. Ешқандай келген комиссия жоқ. Үйіміз деген аварийный состояниеде. Астындағы трубалардың бәрі жарылып, су кетіп, қазір деген ішінен ертең жазда бізді отырғызбайды. Ис отырғызбайды, шағат нәрселер отырғызбайды. Үйдің состоянисын жағдайының бәрін түсіріп алдыңдар. Үй деген қопарылып, опырылып отыр. Ешқандай да әкімшіліктің адамдары келген емес бізге. Ал жауапты мамандар бұл проблемамен жақсы таныс екендерін, мәселені шешу жолдарын қарастырып, тіпті арнайы бағдарлама әзірлегенін айтты. Жалпы Жаңаөзенде 40 көп қабатты үйге сараптама қорытындысы жасалған. Оның 26-сына күрделі жөндеу қажет болса, 14-і сүрілуі тиіс. Реновация бағдарламасын қабылдадық мәслихаттың шешімімен. Бұл реновация бағдарламасы осындай міне күрделі жөндеуді қажет ететін, болмаса жаңағы бұзуды қажет етіліп тұрған үйлерді күреп, орнына инвестор тарту арқылы жаңадан үй салу. Дәл сол тұрғындарға біздер сондай шаршы метр үйін этажымыз сақтай отырып қабатын, дәл сондай шаршы метрін сақтай отырып орнына үй беретін боламыз. Және ол жұмыстар осы Құдай қаласа міне осы наурыз айында бастайын деп жатырмыз. Қалың жұртқа қалаған баспанасын жаңадан тұрғызып беруге ниетті мердігер мекеме жоқ емес, бар. Десе де кейбір тұрғындар ескі баспанасынан кете алмайтындарын айтады. Себебі барар жер жоқ. Құрылыс жұмыстары біткенше паналайтын жер сұрағандар көп. Енді билік жалдамалы пәтерлерді ұсынып көрмек. Ендігі шешім тұрғындардың өздеріне байланысты. Жасұлан Мұхан, Мұхали Нұрдәулет арнайы айтады. Қақырғы үшін Маңғыстау облысынан. Атырауда мектепке дейінгі мекеме көбейгенімен кадр тапшылығы әлі де жойылмай тұр. Бұл бір тәрбиешіге 20-25 баладан келеді. Әр бүлдіршінмен жеке жұмыс істеу қиын дейді мамандар. Осы бағыттағы проблемалар ұйым педагогтерінің бірінші республикалық слетінде көтерілді. Республикалық слетқа еліміздегі балабақша мамандарын дайындайтын оқу орындарынан 500-ге жуық өкіл қатысты. Онлайн форматта өткен шарада мектепке дейінгі тәрбие деңгейін көтеру және балабақша тәрбиешілерінің әлеуметтік жағдайын жақсарту туралы мәселелер талқыланды. Мектепке дейінгі педагогтардың республикалық слетінің мақсаты бұл осы жалпы өңірдегі және еліміздегі осы мектепке дейінгі білім беру саласының дамытуға басқа жүктелген. Өздеріңіз білесіздер, мысалы, мына ұлттық баяндамада, яғни жалпыға білім, сапалы білім беру деген мектепке дейін білімге бөлек баяндаманы өтті. Онда мақсат мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің ол тек қана балаларды күтіп, оларға бана жағдай жасайтын емес, ол оларды дамытушы орта, яғни ол ата-анаға қосымша серіктес бола білетін және ондағы педагог, яғни тәрбиеші, ол тек қана балаларға жай күтіп, олар жағдайын қарау емес. Оларға болашақта сол жерде дамытушы, оларға бұлына жол сілтеуші, сондай тәрбиеші болу керек. Сондай ақ шарада Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігінен де мамандар пікір білдірді. Тәуелсіз сарапшылар балабақшаларды толық зерттеп, олардың деңгейі халықаралық стандартқа мүлдем сай еместігін анықтаған. Ал бұл олқылықты жою үшін болашақ тәрбиешілерді назардан тыс қалдырмау керек дейді олар. Мысалы бізде бір тәрбиешіге 25-тен астам бала болады. Сол кезде тәрбиеші әрбір баламен, әрбір балаға көп көңіл бөле алмайды. Білім берудің де сапасы төмен болады. Сосын біз балаларды мектепке дайындаймыз. Парталарға отырғызып,
сабак беремиз. Бирок балалар оюн аркылуу үйрөнөдү. Балалар ойнауга керек, эркин болуу керек. Тәрбиешчилердин республикалык слёту елимизде биринчи рет өткөрүлдү. Шараясына мектепке дейинги билим берүү саласынын мамандары, Елордадан келген биликтүү мамандардан дарс алмак. Рисан Кумар, Айбек Куандыгулу, ТДК 42, Атыраудан. ТДК 42 телеарнасы Еңбек адамы айдарының ашылғанын хабарлайды. Осыған орай, егер сіз белгілі бір ұйымда немесе мекемеде 25 жылдан астам еңбек етіп келсеңіз, немесе дәл сонда еңбек өтілі бар жанды танысаңыз, біздің арнамыздың редакциясына хабарласуыңыз сұралады. Қадырменді телекөрермен, бүгінге келіскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан, немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.